Сәлем, каналыма қош келдіңіз. Бүгін оңай әрі тез дайын болатын ыстық тамақ дайындаймыз. Егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркелуді ұмытпаңыз, алдағы уақытта өте көп рецепттер шығатын болады. Алдымен тартылған етімізге барынша майда етіп туралған пияз, өзіңіз егер қаласаңыз укроп, зелен және тұз, бұрыш, сарымсақ салып, барлығын жақсылап араластырып қоямыз. Енді соусын дайындаймыз. Отқа қойылған табамызға сұйық май құйып, май қызғаннан кейін майда етіп туралған пиязымызды салып, 1-2 минуттай қуырамыз. Астыңғы оты орташа көлемде жанып тұрғаны жөн. Сәбіз саламыз, сәбізді де кіші көлемде тураймыз. Томат саламыз, енді барлығын 3 минуттай қуырып су құямыз. Тұз, қара бұрыш салуды ұмытпаймыз, және де 1-2 ас қасық ұнға кішкене су құйып, жақсылап араластырып соусымызға құямыз. Ұн көп болып кеткен жағдайда соус өте қатты қою болып кетеді, сондықтан ұнды абайлап салыңыз. Соус қайнағаннан кейін осындай дайын лапшаны табамызға тізіп саламыз. Келесі жаңа дайындап қойған тартылған етті осы лапшаның ортасына сиятындай көлемде дөңгелектеп саламыз. Соусын осылай қасықпен беттеріне құямыз. Соустың суы лапшаның бетінен асып кетпеуі керек. Табанын бетін жауып, астыңғы отын баяулатып қоямыз. 30-40 минутта тамақ пісіп дайын болады. Тамақ дайын болды, осылай сулы болғаны дәмдірек болады. Мен сырды үткіштен өткізіп бетіне салдым. Егер сіз қаламасаңыз, сыр салмасаңыз да дәмді шығады. Асыққан уақытта тез дайындауға болатын ыстық тамақ. Дәл осылай сіз де дайындап көріңіз. Егер сізге рецебім ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыз. Астарыңыз дәмді болсын.